Армысыздар, телекөрермендер. Бүгінгі тікелей эфир тізгіні менде. Алдарыңызда Арайлым Жолдасбай және бағдарлама қонағы театр және кино актрисасы Шынар Жеңісқызы. Сондай-ақ косметолог Жанерке Сейфуллина. Қош келдіңіздер. Бүгінгі эфир тақырыбы «Сұлулық әлемді құтқара ма? Әлде әйелді құтқара ма?» Шынында айтып жатамыз ғой, «Сұлулық әйелдің қаруы» деп. Бірақ осы түсінікті тек сырт келбетпен тұйықтап тастаған жоқпыз ба? Бүгін әңгімені әріден бастайтын боламыз. Шынар ханым, үнемі көрсек, жап-жас, өңіңізді бермейсіз. Бұл құлағыңыз бұл сөзге үйреніп қалған шығар негізі. Осы жадырап, осылай жайнап жүруіңіздің құпиясы неде? Құпиясы жадырап, жайнап жүруде. Жаңағы ішкі жан дүниеңді таза ұстап, жарқырап жүруге жарқырап жүру керек солай. Анау мынауға көңіл бөлмей, онша әрине өмір болғаннан кейін оның ақ пен қарасы бірге жүреді. Бірақ сонда да жаңағы ішкі жан дүниен таза ұстасаң, сол бұл сұлулық деген ол мынау іштен шығып тұрған энергетика ғой. Дұрыс айтасыз, иә. Сұлулықтың символы деп жатамыз ғой әйелді. Шынында бұл еңбек қой, ол жаңағы өзіңіз айтпақшы, ішкі жан дүниеңнен шығатын ол ішкі жан дүниеңде діңгек, иә, айналаңа бере алатын аураң, энергияң. Толығырақ айтыңызшы, осы сұлулық деген ұғымды, тұтас ұғымды құрайтын түсінікке толығырақ тоқталайықшы. Енді сұлулық әлемді құтқара ма дедіңіз, иә, жаңа. Құтқарады негізі. Сұлулық мынау жүректің сұлулығы, сананың тазалығы, жалпы ол сұлу адам махаббаты бар адам жүрегінде. Ал жалпы махаббаты бар адам мына өмірді бағалау, өмірді сүю де, сонда жаңағы махаббаты бар адам ол деген бойында жаман қасиет болмайды да онда. Ол қиянат жасамайды ешкімге, ол жауыздық туралы ойламайды, ол ода жаман қасиеттер болмағаннан кейін әрине әлем құтқарылады сұлулықпен, махаббатпен. Сондықтан демек сұлу адамның негізінен жаны таза, көңілі таза болады дейсіз ғой. Жалпы сұлу емес адам жоқ қой. Сұлу емес адам жоқ, ол жанының сұлулығында. Жаңағы өзің айтқандай, айналаңа сәулең сенің жаңағы. Түсінікті. Енді сұлулықтың рухани тармағын түсіндік. Ал осының ішінен бір күтім деген нәрсені бөліп алайықшы, Жанерке ханым. Аядай бетіңнен аяма дейді ғой. Жалпы әйел адамның өзінің күтімін сақтап, сұлулығына көңіл бөліп жүруі қаншалықты маңызды? Бұл өте маңызды, себебі бүгінгі таңда 21-ші ғасыр, экологияның заманы, иә, жеп жатқан тамағымыздың өзі кейде құнарсыз болып жатады. Сондықтан да міндетті түрде әйел адам күнделікті өзіне таңертеңгісін, кешкісін 10 минут уақытын бөліп, керемет бір өзінің дәстүрлі ритуалдарымен терісін күту керек. Ол сол сәтте адам, әйел баласы өз өзін күткен кезде айнаға қарап, бүкіл әлемді ұмытып, өзінің сұлулығына тамсанады. Өзінің бойындағы жаңа бір дүниелерді де байқай бастайды, дұрыс па? Ал әйел бақытты болса, әрине отбасы бақытты, мемлекет бақытты, әлем бақытты. Қазақта әдемі сөз бар ғой. Әйел бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді де. Демек сұлулық бұл әлемді де, әйелді де құтқарады деген сөз. Рахмет, өте керемет. Ал осы кейде қыздарымыздың, келіншектеріміздің күтімі келіспей жататын тұстары да бар. Осы нәрсеге іштей бір психологиялық кедергі дейміз ба, жарақат дейміз ба, не нәрсе себеп болуы мүмкін? Бүгін таңда енді мен тері мәселесін жан жақты зерттеп жатырмын да, күтімнен, косметиканың құрамы деген сияқты. Енді өзім жаңа бір дүние, жаңалық аштым өзіме. Ол басқа адамдар білуі мүмкін, бұл психосоматика деген. Яғни әйел баласы неге бір босанған келіншектің бетіне дақ түсіп кетеді де, екінші келіншек керісінше босанса құлпырып кетеді. Бұның барлығы сол баланы көтеріп жүрген кездегі әйелдің ішкі жағдайына байланысты екен. Яғни кез келген 13 жастан бастап проблема басталады ғой, жалпы қыздар мен жігіттерде 13 жастан бастап, одан кейін 40-50-ге дейін әжім деген сияқты. Соны зерттеп қарасақ, беттегі проблеманың барлығы адамның өзінің бойына, немесе Алла Тағаланың жаратқан келбетіне деген кішкене болсын бір күмән, немесе көңіл толмау деген сияқты, сенімсіздік, көңіл толмаса өзінің жаратқан келбетіне, онда міндетті түрде ол адамның түп санасына, бей санасына әсер еткенде, бірдестен адамның ағзасындағы бактериялар, немесе жаңағы майлар қышқылданып, безеу шыға түседі. Сондықтан да ең бірінші кезекте біз
әлемде 8 миллиардқа жуық адам болса, 8 миллиардқа жуық адамның барлығы жеке ерекше тұлға ғой, бәрі сұлу, былайша айтқан кезде. Өзіңді қабылдауың керек, өзіңді жақсы көруің керек, одан кейін әрине дұрыс беттеріңізге таңдалған күтімді таңдай білу керек. Түсінікті. Ал Шынар ханым, сіз сахнаның адамысыз, иә? Бетіңізге жаңағы ауыр-ауыр гримдер жасалады. Түрлі образда. Сіз сондай массадан кейін бетіңізді қалай күтіп жүрсіз? Енді күтінеміз ғой. Жақсы. Ой, мен қазір айтсам. Мен жалпы қазір өте көп су ішем. Содан кейін жаңағы бетті ылғи да ылғалдандырып тұру керек. Сондықтан да мен май жағам бетіме. Кәдімгі зәйтін майын жағам. Кремдеріме қосамын, дұрыс па? Негізі жақсы. Органикалық косметика ол. Иә, сөйтемін, содан кейін көп су ішемін. Сол менің күтімім. Одан кейін мен қай кезде келсем де үйге жаңағы бетімді жумай жатпаймын. Бетімді жуамын. Өзімді күтінген жақсы көремін. Ләззат аламын одан. Әрине, сол жақсы көру керек дейді ғой, жаңағы бетті тазалауды күтуді, иә, сонда нәтижелі болады дейді. Ал осы сахналық гримдер беттің терісін құртады деген сөз рас па? Әрине, құртады. Сахналық грим ғана емес, бізде сахнаға шығамыз, экранда болсын, свет түсіп тұрады ғой мынандай. Ол свет те жейді ғой. Сондықтан өте көп күтім керек бізге. Косметологтарға барамыз. Витаминдер аламын мен өзім. Сол күтінемін енді, барынша күтінемін. Енді көрініп тұр. Жанып тұр ғой, сұлу болып күтінесіңіз. Енді Жанерке ханым күтім деп жатырмыз ғой. Осы әрбір әйел адам баласы білуі керек күтімнің бір базалық білім қандай жалпы? Нені білуіміз керек ең алдымен? Ең бірінші кезекте күтімді жалпы бүгінгі заманда 13 жастан бастау керек. Өйткені байқасаңыз, өтпелі кезеңде бірден жастарға безеу шығып кетеді. Сол ең жалпы былай бөліп алайық, сегментке бөліп алайық, бірнеше тарауға. Бірінші кезекте 13 жастан бастап 23-24 жас деп алайық. Жастар. Бет терісінің астында коллаген, барлығы жеткілікті жас. Бірақ бүгінгі таңда экологияға байланысты айтып жатырмын ғой, барлығына байланысты дұрыс тазалау керек. Далаға шықсақ шаң тозаң, қаншама түтін деген сияқты. То есть осы бірінші тармақтағы жастар ең әуелі базалық күтім ол үш қана бөлімнен тұрады жастар үшін. Бірінші әдемілеп теріні тазалау, яғни көбікті жуғышпен, орысша умывалка, гель деп жатамыз. Екінші тоник, жаңағыдай су, былайша айтқан кезде қазақша арнайы спрейлер тазалап алу керек ылғалдандырып. Үшінші крем жеткілікті. Яғни осы жастағыларға жеткілікті. Тері әдемілеп тазаланса, ылғалдандырса, өзінің жастығымен ешқандай проблема туындамайды. Ал 24-тан ары қарай, енді бізде ол жаңағыда көбікті жуғыш, тоник, сары су, орысша сыворотка деп жатамыз, крем, және де әрине ұмытып кетпін, SPF-ті ұмытпау керек. SPF дегеніміз күннен қорғайтын крем арнайы. Күннің тарапынан бізде жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, жарықтар да адамның бетін, сәулесі бетінің жаңағы жасушасын жейді деп, ол рас. Біздің мынау күнделікті қолдан жатқан компьютер, телефонның көгілдір сәулесі жарығының барлығы теріміздегі тірі жасушаны жейді. Содан адамның бетінде тесік радикал пайда болады. Сондықтан да SPF жағып жүру өте маңызды, әсіресе сахнаға шыққан кезде, гримнің астынан. Осындай базовый күтім дегеніміз осы, негізгі күтім былайша айтқан кезде. Бұл барлық қыздар мен жігіттерде болу керек. Иә, білуге тиіс, иә, осыны. Ал кейін уже 30-дан ары қарай жас қосқаннан кейін арнайы ретинол, пептид, қышқыл сияқты күрделі компонентті күтімдерді қосса болады. Иә, оған кейінірек ойысамыз. Шынар апай, сіз бәрін қолдап отырғаныңызға қарағанда білетін сияқтысыз, көп нәрсені. Сіз осы актриса, жаңадан бастап жатқан актрисаларға, актерларға осы гримді қолданатын қандай кеңес айтасыз? Олар нені білу керек? Жолдарын, жаңағы сахналық гримнен күтінудің жолдарын. Қазір біз баяғыда, иә, арайлым, бізде грим болатын кәдімгі. Білмеймін, мынандай грим, оның жақында қалың болып жағылады да, оны сүртудің өзі бізде анау легмин дейді ма, анау сүртетіннің өзі қатты, алатынымызда сүртіп, жас кез ғой, сөйтіп жүре беретінбіз. А қазір не бар, жақсы-жақсы қалың жағылатын жаңа тоналды кремдер бар ғой, соныларды жағамыз біз. Қазір театрда болсын, қай жерде болсын, ол гримнен кеттік біз. Енді сондықтан соны жағамыз, содан кейін жаңағыдай
сүртетін бәрі бізде, опадалап, жаңағы малачқоларымыз бәрі бар ғой театрда. Соның бәрін, ең басты ерінбеу керек та, ерінбей соның бәрін жаңағы сүртіп, жақсылап сүйтіп, өздерін-өздер күтініп жүру керек жалпы. Жас болсын, үлкен кісі болсын, әйел адам. Ер адам болсын да. Ер адам болсын, ер адам. Күтсең, жақсы ғой күтінсең, мысалға жаңағы. Етігіңді бүйтіп майламасаң қалай болып қалады, сол сияқты ғой керіміз деді. Иә, иә, жақсылап майлап жаңа безеу жайлы айтып кеттіңіз ғой, жалпы осының себебі неде, емі қандай, соған тоқталып кетіңізші. Дәл осы сұрақ көрермендерге маңызды деп ойлаймын. Әрине, иә, безеу бұл ең бірінші кезекте тұқым қуалаушылық арқылы беріледі. Егер сіздің ата анаңызда немесе ата әжеңізде жас кезінде безеу болса, ол міндетті түрде қан арқылы, ген арқылы беріледі. Бірінші себебі осы генетикалық фактор. Екіншісі, ол кейде ішкі ағзалардан болып жатады, асқазан, өттің қоюлануы деген сияқты. Үшінші кезекте кейде күннің тарапынан да болады. Әртүрлі гормонды өзгерістерден пайда болады, мысалы ұйқы безі деп жатамыз, қалқанша безі деп жатамыз, кейде осындай сәттердің, осындай нәрселердің салдарынан адамның бетінде безеу пайда болады. Ал тағы қандай әйелдер арасында кең тараған беттің мәселелері бар? Негізі өте көп. Негізгілері? Негізгілері бұл жиі кездесетін қара точка деп жатады. Комедон, ашық комедон, жабық комедон қазір өте қатты көбейіп кеткен миллиондар. Купероз, розация, терінің тым қатты сезімталдылығы, кішкене ауа райының өзіне температураға қызарып кету. Осы сияқты рубций, безеудің орнынан қалған постакне сияқты 30-ға жуық тері проблемасы бізде қазір бөліп жаралмайсың. Өте кең таралған. Негізі безеу 1970 жылдары жалпы әлем бойынша 50% ғана болған екен. 1970 жылдан кейін бір десең қазір 80%-ға жоғарылап кеткен. Әрбір екінші-үшінші жастар қазір осы безеу проблемасымен күресіп жатыр былайша айтқан кезде. Тіпті байқайсыз ба, косметологияны өзі жасарып кеткен. Көп кішкентай 15 жасар, 16 жасар қыздар дәрігер косметологтарға барып процедура жасап кетеді. Сондықтан да қазір әлеуметтік желін ашып қарасаңыз, соңғы 100 жылда өлмейтін мамандық бұл косметология екен. Яғни уақыт өткен сайын, техника дамыған сайын, өкінішке орай адамның бет терісінде проблема көбейе береді. Иә, дұрыс айтасыз. Тағы да бір әйел адамның ең қорқатын жауы дейміз бе? Әжім ғой. Әжімнен қорқасыз ба? Қалай алдын аласыз? Мен актрисамын ғой, әжімнен қатты қорықпаймын. Шын айтсам, әжім керек бізге. Әжім керек. Алдай алмайсың ғой экранды, кино мысалға. Мен мамандығым енді кино актриса да, сондықтан керісінше бізге, біз мынау көп күтініп кетеміз да, жаңағы ботоксың бар, салатын дәрумендер бар. Дәрумендер бар, витаминдер, биоревитализация дейміз. Кейде бізге хабарласқан кезде бетіңізде жоқ па, мимикаңыз орында ма деп сұрайды. Жаңағы режиссерлар, өйткені бәрі қатырып тастайды ғой. Сондықтан әжімнен қорықпаймын. Әжімнен қорықпаймын. Өзі бар ғой, жас келе, мен 52 деймін. Жас келе, оның бәрі маңызды емес болып қалады. Бір енді күтіну керек әрине, иә. Әдемі қартаю керек. Әдемі қартаю керек, бірақ жаңа басында айтып кеткендей, оның бәрі мынау. Егер сенің жан дүниең дұрыс емес болса, сен қанша жерден бетіңді қатырып қой, сұлу болып жаңағы қазір бәрі жасанды, көп қой жасандылық. Сондықтан ол көмектеспейді. Меніңше әуелі жан дүниемен жұмыс жасау керек. Иә, арайлым, әжімнің да әдемі болып түседі ғой, білесіз бе? Әдемі адамда жан сұлу адамның әжімдері де сұлу болады. Мен есімде баяғыда өзім трамвайда, ол кезде трамвай жүретін, осыдан бір 15-20 жыл бұрын болды, трамвайда кетіп бара жатқам, тура қарсы алдыма келіп бір келіншек отырды. Сол кезде білмеймін, бір 50-лерде шығар, менің жасымдағы шығар. Соншалықты әдемі, соншалықты тартымды. Әжімдері қандай әдемі, қолына қараймын. Қолындағы әжімдері қандай әдемі деймін ғой. Сондықтан оның бәрі адамның жаңағы биополиясы дейді ма, энергетикасы ғой, шығып тұрады. Әжім де әдемі түседі. Егер сізде жалпы жан дүниені дұрыстамасаңыз, анау жаңа қат бетіңізді соншалықты сұлуландырғанмен сіз тартымсыз боласың. Иә, дұрыс айтасыз. Дегенмен де, Жанерке ханым, бәрібір әжімнен сақтанғысы келетін, қорғанғысы келетін әйелдер бар ғой. Сондықтан қандай тәсілдері бар алдын алудың?
Негізі, әжім көбіне құрғақ теріге түсе бастайды. Тіпті 20 жасар қыздарымыздың өзі жап жас, мен бетіме әжім түсіп жатыр деп, тұрмыс құрмай жатып, уайымдап жатады. Негізі, бетіңіз құрғақ болса, онда жаңа базалық күтімнен қатар теріңізді нәрлендіріп, жаңағыдай ылғалдандырып отыруға жетті. Таңертеңгісін, кешкісін. Одан кейін әжімге түсетін ең үлкен фактор жаңа айтып өткен тағы да күн. Күннің сәулесі, UVA деген сәуле бар. Теріге жаңа пигментацияны да тудыртатын, әжімді де тудыртатын, безеуді де тудыртатын күннен қорғана білу керек. Сондай-ақ қосымша дәрумендер ішсе болады. Мынау Кореяның, Японияның, Жапонияның қыздарын зерттейтін болсақ, олар арнайы дәрумендерді тамақ сияқты жейді. Бұндай нәрсе бізге де жалпы өмір сүру салтымызға қазір еніп келе жатыр. Тамақтардың құнары жетпегендіктен сквалан, немесе арнайы коллаген сияқты дәрумендерді қосымша ішсе болады. Және суды жиі ішу керек, өйткені тер астындағы бізде адипоцит деген жасушалар жеген тамағымыздан құнар алады. Соны құнар алады да біздің терімізге береді. Сондықтан да тамағымызға да ерекше, асымызға да жаңағыдай назар аударуымыз керек. Көкөністерді жиі жеп, ыстық тамақты дұрыс жеп деген сияқты. Сондай дүниелерді әдетке айналдырды. Меніңше ыстық тамақты міндетті түрде дұрыс жеу керек. Бізде бірақ, қазір мен әнеугүні ғана осы естідім бір студенттен. Жатақханада дейді, студенттер жаңағы ролтын ба, жаңағы лапшаларын жейді екен де, су іше салып жүре береді екен де, содан кейін оны толтыру үшін дәрумендер сатып алады екен жаңағы баттарды. Сөйтіп, не дейді, соны жеп жаңағы жүреді екен, мен айттым, ол болмайды. Етте жеу керек, бәрі керек қорғанымыз керек. Әрине, мен бір қызықты әңгіме оқыған едім, бір әйел қартаймау үшін дейміз ба? Күлмеген екен, да? Эмоциясын шығармаған екен. Мен ойлап қойам, сіз сахнада түрлі образдарды сомдайсыз, жылайсыз, күлесіз. Осы қаншалықты рас, сол нәрсенің эмоцияның бетке әсері бар дегенге. Бұл деген шын көңілмен күлген жақсы емес па? Күліп жүрген, қарқылдап тұрып күліп алған қандай жақсы? Ол әжім түсірмейді меніңше. Керісінше, анау бүйтіп бір адамдар болады ғой енді, ылғи өзінес қатал ұстайды, бір неде жүреді, жасанды жүре ма, осы бүйтіп алып, қабағын шытып алып, осы елдің бәрі оған должен сияқты дейді. Міндет сияқты бір бүйтіп жүретін дейді. Керісінше солар қартайып кететін сияқты. Ал жайдары күліп, сөйтіп жүрген адам, оң жоқ, дейді. Е, бүйтіп жүреді ғой, бүйтіп ба? О, күлмен деп, е, білмейін ғой, ондайды енді жоқ. Жақсы, енді күлген жақсы дейсі ғой. Бірақ бар ғой, күннен қорғану керек. Күннен, мысалға, мен көлге барғанда онша ұнатпаймын табиғатта былай. Табиғат жақсы көремін, бірақ күннің астында көп жүрмеймін. Жүргім келмейді, өйткені күн бәрібір күн болмайды. Менің өте терім құрғақ, өте құрғақ, дақ түскіш. Жалпы мен өзім толып кетуге бейім адаммын. Сондықтан ылғи жаңағы өзіңді ұстап жүресің ғой. Сөзіңіз аузыңызда, осы жерден тоқтатайық, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз, қай жерденсіз? Қайырлы күн, өте жақсы тақырып қолдан жатыр екенсіздер. Сондайтан бірінші ретінде келесіздерге хабарластым. Сол үшін сұрағымды қойтам деп едім. Сұрағым мынандай болып тұр. Менің жасым 28-де, бірақ менде барлық косметикаға, мен барлығын көрдім, Кореядікінде басқанымызда мүмкін істелерді көрдім, менде аллергия береді. Терісі құрғақ. Соны бір мынандай бір мүмкін қазақша дейміз ба, болмаса бір халықтық медицинамен ба, бір басқаша қандай несін жасалма болады күтім. Өйткені косметикадан кейін менің бетім қатты қышиды дағыны қызарып кетеді. Қаншамасын дәл гипоаллергия алғандардан да сондай болды. Соған қандай кеңес берер едіңіз? Сіз қандай косметика қолданып жүрсіз? Нақты, қандай косметикаларды қолданыңыз? Нақты соңғы кезде корейский косметикалар пайдаландым. Сосын бұған дейін бір жыл бұрын жан-жан шоу қосылған органикалықты косметикалар енді атын атасам сіздерге жарналып тұр. Түсінікті. Жақсы. Жақсы, түсінікті. Жақсы, рахмет, Жанерке ханым. Өзіңізге тікелей келіңіздер. Негізі әрине құрғақ терілердің көбісі сезімтал болып келеді. Ол рас. Бірақ мен сіздің жаңа зәйтүн майын жағам дегенге кішкене таң қалып қалдым. Ол жақсы, органикалық косметика көп адам бетіне жағады. Жақпайтын адамдар бар, бірақ сезімтал терілерге кейде жақпай жатады. Демек сіздің бетіңіздің қорғаныш
барьерасы жақсы қалыптасқан деген сөз. Енді ген ғой бұл не дегенмен де. Байқасам, жаңағы хабарласушы адамға органикалық косметикада жақпады деді, кореялық косметикада жақпады деді. Аллергия береді. Кореялық косметиканың бәлкім бұл кісі масс-маркет, яғни орта сегменттегі түрін қолданған шығар. Ол менің өзімнің практика көрсеткенде, тәжірибедегідей көптеген клиенттерінің бетіне шынымен де жаққан жоқ. Корея косметикасын жаман деп айтпаймын. Өте тамаша компоненттер, кереметтер, бірақ әсіресе терісі сезімтал терілерге кейде келмей жататын болады. Сондықтан да мен сізге арнайы европалық атасам тағы жарнама болып кетеді деп жатыр ғой, жоғары сегменттегі косметикаларды қолданыңыз дегім келеді. Яғни кәсіби косметика деген бар. Арнайы компоненттер бай, жаңағыдай құрамында бет терісінің жабынын қорғай отырып, аллергия бермейтін сондай өнімдер болады. Құрамына не нәрсеге мән берген дұрыс құрамына? Ең бірінші кезекте мынау бояғыш сияқты заттар, әсіресе иіс беретін солар адамның бет терісіне жақпайды. Органикалық косметикада кейде жақпайды. Органикалық косметиканың ішіне консервант қосылмайды. Консервант дегеніміз бұл химиялық заттар қосылмайды да, былайша айтқан кезде. Консервант дегеніміз косметиканың состав несін, құрамын ұзақ уақытқа дейін сақтайтын. Мысалы, бір косметиканы ашасыз, бір жыл қолдануға болады. Ал органикалық косметика 3 айдан кейін құрамы бұзылып кетеді деген сияқты ғой. Түсіндіңіз бе? Бірақ бір жақсысы бұл консерванттар аллергияға, беті бейім адамдарға жаңағыдай бөртпе бермейді деген сияқты. Сондай кейбір нюанстарды жаңағыдай қарау керек. Сонда Жанерке ханым, бетті күту үшін міндетті түрде қымбат косметикаларды қолдану керек па? Мысалға біздің көрермендеріміз материалдық деңгейі әртүрлі. Жалпы қолда бар дүниені қалай ұқсатуға болады? Енді былай айтады ғой, велосипед бар кезде велосипед жасаудың қажет не деген нәрсе бар ғой. Бізде кейбір адамдар айтып жатады, жаңағы күрішті бетіңе жақ, немесе жұмыртқаны бетіңе жақ деген сияқты. Бұның барлығы баяғыда қалған кезең. Қазір технология дамыды, косметика дамыды, қол жетімді 5000 теңгелікте, 4000 теңгелікте жаңа косметикаларды құрамын және бетіңізге сай келетін түрін таңдасаңыз, әрине ол көмектеседі, әсер етеді. Жалпы осы бет терісінің күтіміне, жалпы теріге салауатты өмір салтын ұстану тікелей әсер етеді. Тамақ жеуіміз, осы туралы айтып кетсек, Шынар ханым, жалпы сіз өзіңізді... Мен бұрындар оғанынша қатты мән бермейтімін, мен жаңағы майлы тамақтар жіберетімін. Жіберетімін, содан кейін маған пиязбен, кейде анау нені қызанақ. Амидорды қоғысып тұрып, өзіміз студент кезе жейтіміз қой, соны сағынасың қой, соны қорып тұрып, майлы, соған нанды батырып тұрып, жеп алатынмын өзім кейде. Жо, майлы тамақ жейтімін, қазір одан кішкене кеттім, майлы тамақтан жемеуге тұрсам қазір. Қазір, мен айттым ғой жаңа, мен қазір өте көп су ішем. Бұрын бір жарым литр ішсем, қазір екі жарым литрдей су ішемін. Өйткені мен білдім, түсіндім. Мен айтып отырым ғой, мен соңғы рет декабр айында барып, жаңағы дәрумен алдым биоревитализация, одан кейін алған жоқпын. Бұрын менде бір қалыптас қағанда үш ай сайын бару, ол да бір не сияқты оп қалады, міндет сияқты да бару керек, ойбай ойдеп, мұна қарай беріп, бір жері бетіңнен бір нелерді, жаңағы кемшіліктерді көрген сайын ол көп сияқты көрінеді ше. Ана жеріне, мұна жерге жасау керек деп арпалысып кетесің. Қазір менде өз сондай бір, мен бір басқа деңгей өттім дейін ба, білмейм. Үйдегі күтіміңіз дұрыс шығар оның үстіне. Мен маған бұл маңызды емес болып қалды. Я, мен күтінемін, мен бірақ суды көп ішем, су ішем. Таңертең, мен былай айтайын, таңертең тұрамда мен екі стакан, үлкен стакан лимонды қосып жіберіп, су ішіп аламын да, содан кейін ғана барып, бір сағаттан кейін, екі сағаттан кейін ғана жеңіл жаңа тамақ ішем. Сөйтіп су менікі, суды көп ішем. Таза ауада серуендеу деген сияқты. Міндет түрде кешке жақын мен 6.5 мен 9.5 10-ға дейін мен жаяу жүрем. 10-11 шақырым километр дейміз ба, жаяу жүрем 15-16 мың. Қадам жасайым шақ дейді ғой. Керемет. Сөйтіп өзім сондай рахаттаным жүрдің кейін қазір мен ерте тұруғыды жаңағы әдетке айналдырдым. Күн атып келе жатқанда ерте тұру, жаңағы оның бәрі үшін мен рахаттанасың, медитация жасау дейді ғой, оның бәрі жан тыныштығың, соның бәрі әсер етеді. Адамның ішкі күйі, ағзасының айнасы бет қой. Ішімізде не болып атыр, бетке бәрі шығады адамның бетіне. Ал Жанерке ханым, тағы да қандай нәрселерден арылу керек, мысалға тамақты айтайықшы, қантты айтайықшы, қанттың осы бетке
теріс әсері қандай? Әрине, әрине, бірден сізді қартайтады. Егер сіз қантты, тәтті заттарды көп жейтін болсаңыз, әжім бірден түседі. Немесе, мысалы, бетіңізде безеу шығып тұратын болса, сіз қантты, майлы тағамды, фастфудты көп жейтін болсаңыз, шыққан безеуді одан сайын қабындырады. Тәтті тамақ безеуді шығармайды, бірақ шығып тұрған безеуді одан сайын қабындырады. Сондықтан біз жейтін тамағымызға ерекше назар аударымыз керек. Жаңа Шынар ханым айтып жатыр, өте тамаша. Келісемін, таңертең ұйқыдан тұрған кезде бір-бір жарым мүмкіндігіңіз болса, әрине, екі стакан жылы суды ішетін болсаңыз, бүкіл ас қорытудағы жолдарын барлығын тазалап, тамаққа дайындалады. Одан кейін үш мезгіл ыстық тамақ, газды сусындардан бас тарту, фастфудтардан тез жылдам дайын болатын тамақты жесеңіз, ол өзіңізді алдау. Оның құнары да жоқ, асқазаңызды дұрыс жұмыс істетпейді, өт толады, салдарынан әрине бетте проблема болады. Рахмет. Бізге осы тұста хабарласқан көрермен бар екен, тыңдайық. Саламатсыз ба? Қай жерден хабарласып тұрсыз? Шынар ханым, сізге комплимент айтқым келіп тұр, сізді жасыңызға өте жас көрінесіз. Рахмет. Ал сұрағыма келетін болсақ, мысалға ауылды жерлерде тұратын қыз келіншектерге осындай косметикаға қолдары жетпейді, қымбат ала алмайды, соларға қандай кеңес бересіздер? Мысалға бұрында ата бабаларымыз айран, сондайлар беттеріне жағатын еді ғой. Жақсы ғой сол. Таңертең тұрғаннан кейін бар ғой, ауылда тұрған қандай жақсы, ауылда тұрғаннан кейін оны сиырды сауып жіберіп, одан жаңағы үстіне шикі сүттің үстіне түседі ғой, бүйтіп, баяғыда алып қаймағы бүйтіп, соны алып жақсаңыз, тамаша ғой. Мен оған жақсы қараймын негізі. Енді қазір енді косметологтар бірақ енді әрине басқаша айтады ғой. Иә, маман ретінде маман ретінде. Ал бірақ соның бәрі сол жаңағы қаймақты жағу, қиярды жаңағы өпкіштен үгіп жіберіп, немесе мен жас кезімде өте көп жасайтынмын мынау глицеринмен. Глицериннің қазір сонымен кішкене тамызып жіберіп, картошканы кәдімгі аршып қайнатпай, соны теркадан өткізіп жіберіп, кішкене сүт қосып, глицерин тамызып, керемет болады бетіңіз. Өте арзан, кәдімгідей масы жақсы болып қалады. Мен әлі де кей кездерде глицерин мен жаңағы касторовый маслын араластырамын да, сөйтіп жағып қоямын. Ол мынау шынтақтарыңызға жақсаңыз, табандарыңызға, тізе дейді, бәріне жағып қойсаңыз, тамаша, қолыңыздың мына жеріне жағып қойыңызда, деп кішкене жатып, касторовый май мен глицеринді қосып, тамаша ол деген. Ал Жанерке ханым, маман ретінде крем жағу керек қандай? Жоқ, енді мүмкіндігі болмаса әрине қолда бармен жасағанға, енді мүлде мүмкіндік болмаса қолда бармен жасаған дұрыс. Қиярды қойып деген сияқты бетіне, бірақ жұмыртқаны ешқашан бетіңізге жағып, оны пилинг сияқты тартып жүрмеңіздер, бұл терінің жабының құртады. Ал жаңа бетті тартып алатын қазір таңда маскалар да бар ғой. Ол да дұрыс емес. Ол дұрыс емес, мысалы, айтып отырмын ғой, косметиканың бәрі жаңа керемет емес, оның ішінде өзіңіз талқылап, талдап қарап алғаныңыз үшін. Біреулер қазір көптеген жастар түріне қарап алады, мына блогер ұсынып жатыр деп алады. Ал мен үнемі оқырмандарын айтам, құрамына назар аудару керек деп. Жаңа бетке жағып қоясың, тартасың, керемет беттің жаңа майын алып тастайды деген дүниелер дұрыс емес. Ол да терінің жабын құртады, жаңа жұмыртқа жаққан сияқты. Енді ауылда тұрған соң ең болмағанда жоқ дегенде 2000 теңге, 3000 теңге жолыңызға да кетіп қалады бір жерге, иә, бір тойға да кетіп жатады. Жақсы бір умывалка тазалағыш алып алып, тоник алып алып, жаңағыдай үйдегі айран деп жатыр, иә, мүмкіндік болмаса онда айранмен теріңізді ылғалдандырсаңыз болады әрине, қиярмен деген сияқты. Бірақ тазалау этапына ерекше назар аударғаныңыз үшін умывалка сатып алыңыз. Көбікті жуыңыз. Жақсы, тағы да бір телефон қоңырауы бар екен. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Бетімде жасым осы іште, бетімде қызыл дақтар бар. Өшір жаусын. Бетімде қызыл дақтар бар. Майда-майда капилляр. Тамыр дейді ма? Тамыр бар. Оны не істеуге болады, қалай кетіруге болады? Ал сіз осыған дейін осы мәселеден арылудың жолын іздестірдіңіз ба, емделдіңіз ба? Мен оған кішкене жасаған жоқпын, жай корейский косметикалар жағам, корейский лосьондар қолданамын, бірақ кейде жоқ болып кетеді. Түсінікті, иә. Бұл айтып отырғаны жалпы бізде купероздың алғашқы белгісі розация деп аталады, яғни қан тамырлардың жарылуы. Сізге бірінші кезекте температураға ерекше мән беру керек. Мәселен, ыстық моншадан далаға шыға салуға болмайды, немесе далада тауда жүріп, салқындап тұрып, бірден ыстық шай ішуге болмайды. Температураның жылдам ауысуы тамырлардың одан сайын жарылуына алып келеді.
Және де терінің жабынын жақсартатын окклюзивті, терінің сезімталдылығын басатын кремдер қолданған жөн. Арнайы аптекада сататын косметиканыңыз түр-түрге бөлінеді, космецевтиканың затын қолданған дұрыс бұл кісіге. Бұл кісі енді арнайы косметологқа барған дұрыс па? Косметологқа да барған жөн, иә. Арнайы массаждар жасайды, мезотерапия қабылдайды деген сияқты. Егер дәл осы қан тамырдың жарылуы деп жатыр ғой жаңағыдай, қазір тоқтатпаса, одан кейін ол розация деген терінің өте созылмалы дертіне ұласып кетеді. Ал жалпы беттің әжімінің алдын алатын тағы бір техникалар, ол беттің массажы деп жатады, иә? Жаттығулар бар екен тіпті бетке арналған. Осы туралы айтсақ, сіз жалпы массаж жасайсыз ба бетіңізге, жаттығу? Мен өзім жасаймын, өзім жаңағы. Жолда келе жатасың ғой, сол кезде светофор өшіп біткенше мен мойныма жасаймын. Мойынға жасайтын жаттығулар бар. Жалпы мен жатын таппаймын ол жағынан. Мынау біреудің бұрын мен бұрындар жасататынмын, қазір бірақ ешкімнің қолын тигізгенді онша қаламаймын, массажды өзім жасаймын. Негізі қандай керемет деймін да, бағдаршамда тұрып бетіне массаж жасау. Негізі тиімді пайдалану сылтау ғой бұл, негізі жасай алмаймын, анау жоқ, мынау жоқ деген мүмкін емес. Бұны өзін жақсы көретін адам бір минут бағдаршамның өзінен уақыт тауып тұр да. Сол үшін респект Шынар ханымнан үйренейік. Өзім де қарап таңға отырмын, а мына жерін түртіп алуға болады екен ғой деген сияқты. Тәжірибе бәрібір рөл ойнайды ғой. Дұрыс айтасыз. Ал осы массаж деген нәрсе, бетке жаттығу деген қандай жастан бастап керек жалпы әйел адамға, немесе кімдерге керек деген сияқты? 20 жастан бастап жасай берсеңіз болады. Бұл массаж бір жақсы қан айналым жақсартады, сіздің теріңізге әжімнің алдын алады, мынандай серпімділік береді сіздің теріңізге. Қазір шығыста ерекше дамыған гуаша деген дүниелер шығып жатыр, иә, жұмысты жеңілдетеді. Сонымен күнделікті кәдімгі таңертең кешкісін күтім жасағанда қолдансаңыз болады. Бірақ массажды, мына бетіңіз қисық болса, соны скуланы дұрыстап жөндеп жіберетін фейс фитнес деп аталатын мамандар. Мен өзім фейс фитнес маман емеспін. Сондықтан да оны арнайы маманмен жасатпасаңыз, өзінің кері әсерін береді әрине. Мысалы, өз басым алғаш рет осы косметологияға келген кезде, бетіме жаңағы білмей массаж жасаймын деп, құлағым шаншиды кешкісін. Өзім түсінбеймін, құлағым неге шаншып жатыр деп ше. Не істедім мен, суық. Сөйтсем мынау қатты қолмен тартып жіберген, соншалық құлақ жанындағы жүйке жүйелеріне салмақ беріп қойған екен. Сондықтан да өте жұмсақ арнайы маманмен негізі үйреніп алған жөн. Ал егер жоқ ондай маман, оған тағы қаржым жетпейді, ондай білмеймін дейтін болсаңыз, кәдімгі магазиндегі гуашалармен жасасаңыз болады. Тіпті қазір сондай мамандар үйдегі қасықпен де массаж жасайтын әдістерді үйретіп жатыр. Жалпы іздене деген адамға бәрі бар. Дұрыс айтасыз. Телефон қоңырауы бар екен. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Үнемі мен тканевый маска қолданамын да. Қазір күнделікті қолданып жүрмін. Сол зиян емес па, соны сұрайыншы деп едім. Күнделікті қолданамын. Сосын автокатрет пилинг жасаймын бетіме. Ол да зиян емес па, сол туралы сұрайыншы деп едім. Өте орынды сұрақ. Негізі күнделікті масканы қолданған дұрыс емес. Масканы егер теріңіз тым құрғақ болса, немесе бір сос жағдай дейді ғой, тікелей эфирға шығайын деп тұрмыз, теріміздің жайы маз емес, грим жақсы сіңу үшін тканевый масканы қолдануға болады. Не үшін күнделікті қолданған дұрыс емес? Енді сіздер ол блогердан көргендерін жасайды ғой халық, енді күнделікті көріп отқан. Мен өзім де ондай нәрсеге дәріптемеймін. Масканы қолдана беретін болсаңыз, ол вакуумдық адамға режим береді де, мына тер астындағы бездердің жасайтын жұмысын өзі атқарады. Өте жылдам, жылдам, жылдам. Ал сол нәрсеге сіздің теріңіздің асты үйреніп қалады. Тері деген бұл өте жаңағыдай үлкен бір мемлекет, былайша айтқан кезде фибробласт, фибролгласт деп өзінше жұмыс жасап жатыр ол жақта. Үйреніп қалады да, келесі жолы сіздің жаңағы маскаға сеніп отыратын болады. Және де масканы жиі қолдана беру, ол сіздің керісінше пораңызды ашып жіберуі мүмкін. Сондықтан да мүмкіндігінше аптасына 2 рет немесе 3 рет қолданғаныңыз жөн. Және пилинг аптасына 1 рет қолданамын деді, ол дұрыс. Өйткені тер астынан адамның жаңағыдай өлі жасушалар шығады, кератиноциттер, корнеоцит деген дүниеге айналады. Мысалы, моншаға барғанда адамның терісі түлейді ғой, дәл сол сияқты адамның бетінде де өлі жасуша шығады. Соны бір пилингпен аптасына 1 рет сылып алатын болсаңыз, теріңіз ағарып, өңі кіріп, күңгірттенбей, керісінше зат алмасу процесі жақсарады. Олыңыз дұрыс. Ал осы 25 жастан кейін дейді ма, әлде 20 жастан кейін бетті нәрлендіру керек болады дейді. С витамині дейді, гиалурон, коллаген тағы. Осы нәрселер не нәрсе, түсіндіріп кетсеңіз бізге? Жақсы түсіндірем. С витамині, А витамині дегендер, бұлардың барлығы антиоксиданттар.
яғни дәрумендер. Мысал айттым, я, адамның бетінде, көрсетсе берсен болады ғой жестерімен. Әр түрлі жасушалар бар, өмір сүретін. Сол жасушаға барлығы SPF жақпайды ғой, күннен қорғанбайды, телефоннан өтеді. Сол өтетте адамның бетінде бір ақ қағаз дейтін болсақ, тесіктер пайда болады. Сол тесіктерді бітеп, жаңағы бұзылған жасушалар жандағы тірі жасушалар жей бастайды екен. Жаңа зерттеу бойынша ғалымдардың. Ал соларды не тоқтатады? Крем тоқтатпайды, умывалка тоқтатпайды. Айтып отырған С витамині, жаңа Е витамині сияқты антиоксиданттар тоқтатып емдейді. С витамінінің ерекшелігі бұл беттегі пигментацияны ағартады, постакнені кетіруге көмектеседі, әжімнің алдын алады, теріні нәрлендіріп, және де әдемі ерекше өн береді. Аптасына бір рет, екі рет қолдансаңыз болады, әсіресе осында күздің күндері керемет. Өйткені С витамин антиоксидант бетіңізге жағып алып далаға шығып кететін болсаңыз, керісінше ол күннің көзін 10 есе тартады. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, тағы да хабарласқан көрісім бар екен. Тыңдап тұрмыз, саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Менің жасым 26-та, жаңадан босанған едім, бетіне босанғаннан кейін қарадақ, содан қалай құтылсам болады? Пигментация. Пигментациядан құтылсам қалай болады? Балаңыз неше айлық қазір? Балам 9 айлық. Емізулі ғой? Дәл қазіргі уақытта енді бұл кісіге жаңағыдай антиоксидант, беттегі қарадақтарды кетіретін ауыр компоненттерді қолдануға болмайды. Өйткені олар ДНК арқылы балаға өтеді. Сондықтан дәл қазір сізге сол бетіңізді әдемелеп жуып, тазалап, нәрлендіріп, күннен қорғану ғана жеткілікті. Ал балаңызды омыраудан шығарғаннан кейін бетіңізге жаңағыдай С витаминін, Е витаминін, ретинол сияқты как раз жасыңыз 26-ға келген екен қолданып ағартып алсаңыз болады. Және қосымша косметолог дәрігерлерге келіп мезотерапия қабылдаса да тамаша көмектеседі. Шынар ханым, тыңдап отырсыз ғой, үйіп. Солардың ішінде сіз қолданбай жүрген, мынаны түртіп алу керек екен деген нәрселер болды ма? Жалпы жанеркеден қандай кеңес сұрайсыз? Жанеркеден мынаны сұрайын деп отырғанмын. Мен осы өзіміздің дәріханалардан, аптекадан витамин Е бар ғой, анау қызыл. Соны алып кейде жағам, айвит жағам. Күнде емес, аптасына бір рет кейде солай. Кейде оны ішемін ішке. Сол қаншалықты дұрыс. Мен енді бұрны өте бұрыннан жасаймын. Витамин Е дейсіз. Витамин Е негізі өте жақсы. Өте жақсы. Негізі қолдаймын. Кремге қосып жүремін. Енді кремнің, егер кремыңыз сіздің базовый болатын болса, ішінде басқа да элемент, компоненттер болмайтын болса, онда қосып бетіңізге жаға берсеңіз болады. Ал егер кремыңыздың құрамында витамин С сияқты, немесе өзге де бір ниацинамид деген терін ағартатын компоненттер болса, керісінше ол кері реакция береді. Косметикада бірінен кейін бірі жақпау керек компоненттер бар. Бірін-бірімен үйлесетін компоненттер бар, үйлеспейтін компоненттер бар. Сондықтан да артықтық етпейді. Мен сіздің кейін май бар ғой кәдімгі. Сары май ма? Жоқ. Сұйық май ма? Кәдімгі сұйық май. Мәссаған. Тазалатылған сұйық май тамақ істейді. Соны кейде аламын да жағып, бетіме жағып жіберіп, көз майынан соң. Ол қаншалықты дұрыс? Қаншалықты. Өйткені білесіздер ма, мен мынау софиларым бар ғой, қазір қаншада 86-та ма, қаншалық қандай өзін өзі күткен. Соның өмір бақи сол май жаққан ғой ол кісі, сосын вазелин жағады. Әлі күнге дейін. Вазелин әлі күнге дейін. Сондықтан мен вазелинді де аламын деп қазір бүкіл сіз бүкіл оқырманды қотып жатырсыз көрерменді. Вазелинді қолыңызға жағып қойсаңыз қандай керемет. Негізі сіз теріңіз құрғақ қой, сондықтан ол сізге ешқандай кері әсерін бермейді. Бірақ беті, бірақ майлыларға болмайды. Болмайды, аралас теріге, беттері жаңағыдай майлыққа жақын, проблемалы терілерге бұны жағуға болмайды. Вазелин деген бұл, байқасаңыздар, детский кремнің құрамында өте көп кездеседі. Вазелин, линолин деген. Неге? Балалардың терісі өте жұқа, жаңағыдай құрғақ, сондықтан солардың терісіне арналғанда детский кремді үлкендер негізі жақпаған дұрыс, өйткені ол пораларды бітейді. Бірақ сіздің теріңіз соншалықты құрғақ болғандықтан бұл кері әсерін бермей жатыр. Бірақ май жақпаңыз, маман ретінде айтарым. Майды жақпау керек. Неге жақпағаныңыз үшін? Кейде-кейде жақып қоямын. Ханымдар, қазір телефон бар екен, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Біз тікелей эфирдеміз. Саламатсыз ба, сұрағыңызды қоя беріңіз. Менің атым Айжан. Мен Шынар ханымға сұрақ қояйын деп едім. Менің көзімнің алдында қалбыраған әжім бар, соны қалай кетірсем болады? Жауап бере кетсеңіз. Жасыңыз нешеде дедіңіз?
Елуде. А, сіздің замандасыңыз екен. Өз тәжірибеңізбен бөлісеңіз. Кетірмей қойыңыз оны, оны әдемілеп күттіңіз. Сіз Жанерке, осы кісінің замандастарына қандай ақыл кеңес айтасыз? Олар қандай күтімді қолдануы керек? Енді шын айтқан кезде көзін айналасы деген бұл өте кішкене қиын дүние, өйткені көзін айналасындағы тері тым жұқа. Былайша айтқан кезде өте жұқа миллиметрлерден тұрады. Көзін айналасына, көз айналасына арналған сары суларды, кремдерді қолданған жөн. Және де жаңа массаж деп жатыр қой. Ең дұрыс сол өзіңіздің қолыңызбен массаж жасап, кремді жақ қойып, күнделікті өзіңізге қарайтын болсаңыз, әжімнің тереңдеп кетпеуін алдын аласыз. Жалпы әйел адам өз жасына сай болу керек. Ол әжім түссе, ол әжім де әдемі. Табиғаттың заңдылығын қабылдау керек. Керемет қой. Сондықтан оны әжім, ойбай, әжім, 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 әжім деген сайын ол өзіңді... Сіздің сұлулығыңызға тамсанып жатыр бәрі. Сізден сұрап жатыр бәрі. Шынарханым айтпасы, өзіңді қабылдау керек деп. Осының түбі өзіңді жақсы көру ғой енді. Осы жайында айтып кетіңізші, аналарымызға, апаларымызға ақыл кеңес ретінде, ол қалай сіз өзіңізді жақсы көріп, қалай қабылдайсыз? Енді, бұлай, мен жақсы көрем, мен осы сен әдемісің деп, ондай іштеген жасамайым мен. Өзің жақсы көріп деген сол, ол күтіну ғой сол күтіну. Сосын, жаңағы айтқандай, өзіңді жақсы ұстау, жақсы таза жүру жаңағыдай. Енді көрермендер сізге тамсанып, қызығып жатыр ғой. Тұра тұрыңыз, бізде телефон бар екен. Тыңдап тұрмыз, саламатсыз ба? Мен құлақпай деген сұрағым жасым 51-ге. Бетіме әйелдер деп түсетін дағы емес, одан кейін бір қалыбастыр түседі ғой, әртүрлі. Мына жақ, мына жақтарына. Бұл дақтап түсіп атады. Жақсы, мына жақ, мына жақтарына. Сесен болады. Сіздің нақты сұрағыңызда қайталап кетіңізші, сізде қара дақ түсті дейді. Бетіңізде қара дақ. Жаңағы дақта түседі. Дақта түсіп жатыр. Енді 51-ден астым. Бір үлкен кісілерді көбірек бір ветушка ұқсап көрініп кетеді. Ол негізі гормон өзгерісіне де байланысты шығады. Лентиего деген нәрселер шығып кетеді адамның жас келе бар ғой. Енді одан қалай емделеді, қандай жолдар бар? Енді толық бұл именно беттегі жаңа дақтар бар ғой, пигментация, лентиего, мелазма, хлоазма деген сияқты дақтар, бұл безеу сияқты бірден кете қоймайды өкінішке орай. Безеуді емдеуге болады толықтай түбірімен. Бірақ пигментацияның өзі бізде айтып жатқаны пигментация қара дақ. Бірнеше түрлері тармақтарға бөлінген. Олардың өзі бөлінеді тереңдетілген немесе жоғары қабаттағы деген. Егер жоғары қабаттағы пигментация болатын болса, онда оны арнайы 6 айлық немесе 3 айлық терінің жағдайына байланысты косметологиялық процедура және де қосымша үйдегі күтімен емдеуге болады. Оған жаңағы біздің ниацинамид, витамин С, витамин Е, жасыл шай ағашы деген сияқты терінің қабынуын тыныштандырып, ағартатын өнімдермен ұстап отырады. Егер дәл сол күтімді жасамай күнге шығып кететін болса, қайтадан шығып кетеді. Сондықтан да бұл пигментация деген кішкене терінің ауырлау, созылмалы тері дерті. Кейбір осы үлкен кісілерде мен байқаймын да қолдарына да шығып кетеді. Сол ішкі құрылыстың бір жері ауыратынынан ба? Негізі терінің астында меланоцит деген жасуша бар. Сол меланоциттің жасушасы ол теріні қорғау. Бірден резко күн түсіп кетсе, немесе қандай да бір гормондық қатты өзгерістер болып жатса, теріні қорғаймын дейді, көп бөлініп кетеді қара меланоциттер. Салдарынан адам бетінде пигментация пайда болады, іш құрылыстан. Және сыртқы фактордан. Сосын қорғанған кезде жаңағы SPF крем ғана емес. Қол шатыр, дұрыс айтасыз. Мысалы, көздің жанына SPF жағуға болмайды айналасына. Қалай қорғанамыз? Әрине көзілдірік, қол шатыр, шляпа. Сонан кейін орамалда жүрген қыздардың бір жақсы жері күн түспейді денелеріне. Ал жаздың күні барлық жерді жағып жүру керек. Мен жаздың күні қолғап киіп жүремін, жұқа қолғап. Көріп тұрсыздар ма, қалай өзің күтеді? Қалай өзің күтеді? Айдаған кезде көлік жүргіземін ғой міндетті түрде. Бұл да адамның денсаулығы, терісі дегенде Алладан берілген аманат. Тері деген адамның ең үлкен ағзасы. Өкінішке орай бізде көп ата-аналарымыз балаларына назар аудармайды. Мысалы, беті деген өте қабынып жатады, іріңдеп жатады. Жазылып кетеді. 18-де толсаң жазылып кетеді, тұрмысқа шықсаң жазылып кетеді деген бұл баласының денсаулығына бей жай қарау.
Демек, бетіне шығып жатқан дүние, ол сигнал беріп жатыр деген сөз. Ішке дұрыс емес, балаң емдет деген сияқты. Дәл уақытында емделсе, бет жаңағыдай балада тез емделіп кетеді. Организм жас қой. Ал бетте проблемасы бар адамдар, мен өзім оқырымдарымнан қатты байқаймын, комплекс өте көп. Өзін өзін ұнатпайды, ортасынан ұялады, самооценкасы төмен бағалауы. Бұның барлығы не істейді? Тіпті маған жазатын оқырмандар бар. Өз өзіме қол жұмсағым келеді дейді. Жастар. Білім жетіспегінен ата-анам түсінбейді дейді. Осы нәрсені үгіттеп, қазақ тілде мен қазір бүгінгі таңда жеткізіп жатырмын. Яғни тері де бұл денсаулық, бауыр сияқты, бүйрек сияқты. Сонда оны да күтіп, жаңағыдай теріні жай ғана өтірік сыртынан сыламаймыз ғой біз емдеген кезде. Анализ тапсыртамыз, дәрігерлерге жібереміз. Соған байланысты рецепт дайындаймыз. Ішкі және сыртқы емдеу барысын. Сондықтан құрметті тұрғындар, Қазақстанның өз балаларыңыздың болып жатқан терісінде өзгерістеріне ерекше назар аударып, бей-жай қарамаңыздар деп өтінемін. Шынар ханым, сізде қыз өсіріп отырсыз, иә? Осы тұста жаңағы бой жетіп келе жатқан қызыңызды қалай қорғайсыз осындай? Қызым бар ғой. Қызым, мен өзі анасына қарап біздің істеген ісімізге қарайды ғой бәрін. Бүгін үйге кішкентай кезінде келсем, үйге келсем, қиярдың бәрін қиқалап-қиқалап кесіп алғанда былай жағып жатыр ғой былай тура. Көрдіңіз ба? Қызым өте өзін жақсы күтеді. Ол әрине сол менен маған қарап. Иә, анаға қарап қыз өсер дейді. Күтеді, өте жақсы күтеді. Әрине қызымның беттерісі маған қарама-қайшы әкесіне тартқан, онда кішкене майлылау. Майлылау. Бірақ жақсы күтеді. Жасы нешеде? Жасы қызым 19-да. Студент ол. Бұған дейін ешқандай проблемалар байқалған жоқ оның беттерісінен да? Енді жаңағыдай безеулер анда-санда шығады ғой. Анда-санда шығады бәрібір. Сонымен жаңағы кремдерін жағады. Азелайын қышқылын жақса жақсы көмектеседі. Азелайын деген қышқыл бар. Қышқыл сол жақсы жаңадан шығып жатқан безеулерді бірден кетіреді. Қышқылдың түрлері көп қой, бірақ именно солай өтпелі кезеңде шығатын жаңа безеулерге азелайынды жақсы бірден басып көмектеседі. Мына Корей косметикасы туралы жаңа айтып жатыр ғой. Корей косметикасы на мен онша сенбей қалдым. Оның да неше түрлісі бар екен. Бізге келмейді ма осы біздің мына климатқа деп қалдым. Осы туралы айтыңызшы олардың Корей косметикасы. Енді Корей косметикасын өзі қараңыз, бірнеше түрге бөлінеді дедік қой. Төмен жақтағы масс маркет, мидл маркет, люкс деген сияқты. Люкс косметикалар жақсы. Оларға бірнеше варианттар жатады. Ал кейде енді қараңыз, ол өзі Кореяда шамамен 400-500 теңгенің айналасын зат болуы мүмкін. Ол Қазақстанға келгенше 4000-5000 теңге болып кетеді деген дүние ғой. Бірақ енді қарасаңызшы, сондай арзан косметиканың құрамы қаншалықты оның бай. Әрине ол дұрыс сәйкес келмейді. Сондықтан да мынау әртүрлі Farmstay, Etude House сияқты біздің Қазақстанда жалпылама түрде атақты болып кеткен заттарды мен өзім де қолданбаймын. Кәдімгідей сортировать етіп, оның ішінде де алатын алу керек. Кейбір адамдарға жағады, кейбір адамдарға әсіресе сезімтал терілерге жақпайды. Әр адамның терісі мынау қолдың алақаны әртүрлі ғой, сол сияқты ерекше. Бір адамға жаққан дүние екінші адамға жақпайды. Сондықтан жекелей кеңес жасай отырып, консультация жасап таңдаймыз. Біз осы кішкентай балаларға балалар кремін жағып жатамыз ғой. Сол қаншалық дұрыс оларға? Ол дұрыс емес. Жаңағыны айтып өттім. Лазелин, жаңағыда вазелин, линолин деген сияқты өте ауыр тығыз компонент болады. Оны жақсаңыз, сіздің пораңызды керісінше жауып тастайды. Пора дегеніміз тер шығатын, зат алмасу процесі шығатын өте майда жаңағыдай адамның бетіндегі тесіктер. Егер де бетіңіз Шынар ханым сияқты тым қатты құрғақ болатын болса, қыстың күні жарайды. Қыстың күні желді аймақтарда болады арасында жағуға. Осы күні тіпті бойжеткендеріміз бетіндегі проблемаларға қарамай, оның сыртын макияжбен жауып қойып жүреді. Сол қыздарға қандай кеңес айтасыз? Өз өздеріңізді алдамаңыздар дегім келеді. Ондай дүниеден өзім де өткен, өзім де студент болдым. Бетке тоналканы тонналап жағамыз, бірақ оны жумаймыз өкінішке орай. Кір сабынмен жуа саламыз, шампуньмен жуған кездер болған. Шампунь, кір сабынның құрамында сілті бар. Енді студентпіз ғой, былайша білмейміз, білім жоқ. Ол кезде бір-екі сайт бар, ол сайттарда да қазіргі инстаграмдағыдай ақпарат дамымаған. Бетіне қияр жастыр дейді болды. Білмейміз ғой, шынына керекті. Содан кейін бетінде өзінің өте қатты проблема туындады. Безеу деген басып кетті. Басында өз-өзінді алдап тоналканы жағып жүреді.
кейін таналғада көмектеспей, ішімде комплекс пайда болғаннан кейін зерттей бастап, осы бьюти салаға өткенім бар. Сондықтан да, құрметті қыздар қауымы, өздеріңізді алдамай, таналқа жақпай, одан да керісінше табиғи әдемі, ешқандай боянбай жүрсеңіздер терілеріңізді күтіп. Онда әлде қайда жас, әлде қайда сұлу боласыздар дегім келеді. Керемет. Ал Шынар ханым, бүгін эфирге берілген уақытта таяп қалыпты. Жалпы сіздің аузыңыздан да қорытынды сөз естісек. Жалпы сұлулық дегенді сақтау үшін қандай негізгі қағидаларды есте ұстаған жөн? Тәтпіштеп қорытындылап айтып беріңізші. Айттым ғой жаңа басында. Сұлу емес адам жоқ. Ол сұлулық деген іштен шығып жататын жаңағы сенің жан дүниеңнің. Сұлу болса, ол сырт тәнің де сұлу. Бірақ бүгінгі тақырып енді мына теріге байланысты, күтімге байланысты болғаннан кейін айтайын дегенім, күтіну керек. Ол күту керек. Өзіңді өзің баптап, жақсы жаңағы жақсы көру керек, сол күтіну керек, иә, ерінбеу керек. Ерінбеу керек, өзіңді жақсы көру керек, сыйлау керек, иә. Түсінікті. Жанерке ханым, өз аузыңыздан қорытынды сөз естісек. Өздеріңізді жақсы көріңіздер, өздеріңізді дамытыңыздар. Өз сұлулықтарыңызды жаратқан берген әдемліктеріңізді қабылдаңыздар. Әрбір адам өзінше сұлу. Жаны сұлудың тәні де сұлу болады. Иә, жаңағы енді практикалық жағынан айтып кетсеңіз, нені білу керек қыздарымыз, нені ұмытпау керек, нені үнемі ескеріп жүру керек? Базалық күтім болсын, арнайы күтім, базалық күтім деп бөлінеді. Базалық күтімді күнделікті таңертеңгісін, кешкісін жасап, 6 айда немесе 5 айда бір рет косметологқа барып теріңізге чистка жасататын болсаңыз, дұрыс тамақтанатын болсаңыз және көңіл күйіңіз керемет болатын болса, әрине сіздің теріңіз өз қалпында жүретін болады. Иә, сосын жаңа түнгі күтім деген бар ғой, оны да ұмытпау керек. Кешкі күтім. Иә, иә, кешкі күтім. Бір нәрсе айта кетейін, иә. Бізде мысалы таңғы күтім не үшін маңызды? Түнде ұйықтаған кезде біздің бетімізде майлар 3 есе, 4 есе қатты бөлінеді. Байқайсыз ба, ұйқымыздан тұрсақ теріміз иістеніп, майланып тұрады, иә. Оның үстіне жастыққа жатамыз. Жастықтың астында қаншама көзге көрінбейтін бактерия, шаң тозаңдар бар ауадан түскен. Сондықтан олардың барлығы біздің терімізге жабысады, сол үшін міндетті түрде таңғы күтімді жасау керек. Ал кешкі күтім ол онсыз да белгілі, бәріміз даладан келеді. Шаң тозаң деген сияқты. Сондықтан ең әуелі гидрофильді май немесе мицеллярлы су деп жатамыз, жаңағы сүтті молочко деп жатырсыз, сондай дүниемен бірінші тазалап алып, одан кейін барып умывалкамен жуып, тоникпен ылғалдандырып немесе тазалап, кремінізді жағып жатсаңыз, әрине сіздің бетіңіз әдемі қалыпта сақталатын болады. Және тағы бір ескерте кететін жайт, түнгі күтімді ұйықтар алдын 1 сағат бұрын немесе 2 сағат бұрын жасаған жөн. Олай болса, құрметті көрермен, бүгін бізге берілген уақыт соңына таяп қалды. Бұл тақырыпты бір эфирге сыйғызу мүмкін емес. Алдағы уақытта біз бұған ораламыз. Өте актуал тақырып, иә. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Келесі аптада жүздескенше, сіздермен жүргізуші Арайлым Жолдасбай және бағдарлама қонақтары актриса Шынар Жеңісқызы, косметолог Жанерке Сейфуллина. Бүгін осылай әңгімеге келіп, жаңағы көрермендермен білгендеріңізді бөліскендеріңізге алғыс айтамыз. Алдағы уақытта кездескенше.